Президентке кандидат Салтанат Тұрсынбекова үгіт-насихат науқанын еліміздің солтүстігінде жалғастырды. Кандидат Салтанат Тұрсынбекова ең әуелі Павлодардағы психикалық денсаулық ғылыми практикалық орталығына соғып, мекемеде ем алып жатқандармен жүздесті. Мұнан соң үміткер Петропавл қаласына барып, кәсіпкер әйелдермен кездесті. Қазір өңірде өз бизнесін дамытып отырған 70 мыңға жуық әйел бар. 38 мыңнан астамы өзін-өзі жұмыспен қамтығандар. Қазақстанда әйелдер басқаратын кәсіпорындардың үлесі 42%-дан асады. Дені шағын және орта бизнесте. Біз тұрған солтүстік Қазақстан облысында да өз ісін дамытып отырған әйелдер жетерлік. Бірақ бұл жерде ауыл әйелдерінің мәселесі өте өткір тұр.